мына Бағдаттың мен айтып кеше де әңгіме қылдық қой. Бағдаттың сынағынан сен күйеуіңнің жындылығы сенің сол тағдырыңда тұрған көп нәрсеге осын көшіру үшін. Яғни сен қанша ол жынды бұл не қылғанмен неше түрлі ақылға сыймайтын істегенін соны сабырмен жеңіп жатсың. Оны ұтылып жатқан жоқсың. Керісінше сен тағдырыңды тазартып жатсың, Алланың рахметіне ие болып жатсың. Сол арқылы саған әйелдік жанды өсіріп жатыр. Мына осылай еркекті негіз әйелге сынақ болады. Алла тағала еркекті міндетті түрде әйел. Әйел сонан өту керек. Өйткені бұл жан адамзатқа берілген, өсіруге, көбейтуге, тазартуға берілген Алла тағаланың аманаты. Мінекей. Ол жан. Ал енді ұрықты ол еркектің қалай болады? Оны Алланың өзі шешеді да. Біз ұрықты ешқашандай бір неғыламыз, Алланың өзі, бәрі ұрықтан басында Алланың өзі. Еркекті Алла қалай қылып өзгертуді Алланың өзі шешеді. Қазіргі заманда мына еркектердің бәрі етек басты болып осындай деп жатқанның өзі осы жанның сынағы. Жан төмендеген сайын еркектердің де мәңгілік болып жатыр. Жан кәдімгі әйелдердің жаны әсіреген сайын еркектер де сондай дәрежеге жеткізіп жатыр. Соған қарама қарсы. Енді еркектер сондай дәрежеге жеткізгеннен кейін енді біздің халық сондай арамға былғанып, ар-ұятты ұмытып, жанды өсірудің бәрін елдік қалпымызды жоғалттық. Біздің осы әйелдеріміздің қазір соны дозақтыққа өзіміз қолдап байлап беріп жатырмыз. Біздің күйінуіміз бәрі ақпараттық соған жұмыс істеп жатыр. Мындай жағдайда енді ел билікте соған сәйкес қылады да. Сондықтан қазір ана жердегі байлық деген шынында егер оның берекетін келтірсе, ол қазақ халқы өзіне ғана емес, бүкіл мына елдерді асырауға шамасы жетеді да. Алла тағала жерін өсіріп береді оған. Шамасы жетеді. Бірақ соның берекетін алып қойғанда біз көп тапқан сайын оны ысырап болып жатыр, кетіп жатыр. Енді бұны айтсам көбісі түсінбейді, оны дүниесінде көру керек та. Қазіргі сенің ана отбасында болып жатқан балдардың табысы осыған Алла тағала берекетін беріп қойып жатыр да. Берекетіңді жеткізіп жатыр. Мен өз басым, мысалы қазір сенің балдарыңнан да бір өзім көп таптым да. Сенің балдарың қосқанда бәрін қазір мен балдарым сондай көп таптым. Ол салыстырмалы ол заманда. Ол заманда ондай ақша табу деген бүкіл енді ауданның ақшасын енді қарасаң жартысынан көбі мен ұстап жүрдім да. Сонда банкінің бастығы жалынатын, сен ақшаны құлдарға өткізіп бізге өткізіп отырсыз деп. Өзі не деген ақша аз ғой мына қолда жүрген айналымда тұратын. Осындай жағдайда жүріп бірақ мен сол байлықтың қызығын көре алмадым да. Берекет жоқ та. Ол күні түні қонақ күніне бес мезгіл тамақ әйтеуір мынаны түптен бір жұрт қой соятын болсам мен сиыр соямын кәдімгі бір жарым ай сайын сиыр сойып жатамын да жетпей қалады тұрмын соны қонақтар ғой бірақ ана өзімде жүрегімде соған деген бір мақтаныш та бір рахаттану да өзімді бақыт сезіну болған жоқ та мен бақыт сезіндім өзімді осы адал жолға келіп бір екі жыл өткеннен кейін барып не қыла бастадым жүрегім салып сол кезде мынау екен ғой кілтін енді таптым ғой деп өйткені сонда менен басты нем құдайдан сұраған алла тағала маған мына менің кемшілігім енді кедейшілігім болсын деп сұрадым тап солай сұрадым кедейшілігім болсын керегі жоқ байлықтың да ештеңенің керегі жоқ менің кемшілігім кедейшілігім болсын алла тағала қабыл қылды да орнына міне басқа байлық деп берді ал ол байлық қазір енді балдарым да немді түсінбейді ол әкеміздің жұрттың әкесін көрсең әлі осы анау коттедж салып беріп жатыр не қылып жатыр біздің әкеміз жүр өзі оны қайда жүрген де білмейміз деп мүмкін бірақ айналып келгенде солардың бәрі берекеті бала шағаның бар айналып келгенде ұрық қой дүнге алла тағала мен арқылы әкесі арқылы береді міне отец болу енді сенің күйеуің ондай отец бола алмай жүр балдарға соған амал жоқ анау қайта қайта жаңағы сынаққа түскен кезде осы жерге мен алла тағаладан дұға сұрайын жақсы болады әрбір неңіз сайын әйтеуір қатын құран шығарып отырамыз ол бірақ енді әркім ол уақытша нәрсе ғой әркім әр отбасының өзінің әкесі болу керек та ұрық енді бір жағынан кім көрсетті сен туралы көрсетті ана кісіге ол не сондай бір есік дейді анау жалаң ас соны жаба алмай жатыр ем соны келді да Бағдат келді де жауап берді дейді мен айтамын ол сенің көргенің мінез Бағдаттың мінезіндей сен мінез болсаң
анасы ішті соны жабаласын деп. Көрін бақыл. Ол үшін ел, ол үшін төзім керек, соны Қиса пайғамбарымыз былай депті да. Бір әйелдің 10 теңгесі бар еді депті. Алтыда ол әйел 1 теңгесін жоғалтып алды депті. Соны үйді сыпырып, іздей берді, іздей берді. Бір күні сол теңгесін, үй деген не ол? Жаның үйі ғой, тәні ғой, тән тазақ деген да. Бір күні сол 1 теңгесін тауып алды, көршілерін бәрін шақыртты, қонақ қылып, соны той жасады депті. Сосын артындағы сахабалар болып үнемі ғой. Айтқан, сіз не айтып кеттіңіз? Бұл не қыл, қандай теңге дегенде? Ол бір теңге әйелде мына 10 қуат болады. Ол 10 қуат деген сол мына 10 сауық дейді ғой. Ана иман дегеннің өзі 10 сауық қой. Адамда қазақта айтады ғой енді, үш байлық бар деп, денсаулық, ақ жаулық, 10 сауық. 10 сауық деген иман байлығы ғой сол. Соның жартысы әйелде деген 10 теңге міне. Жартын еркек әйел жан-жақтан 10 табады да, соны қосады да 20 миллион бар. Біз иманымыз толық әмін болады. Міне, 20 сан дегеннің өзі таха деген Алла тағала сипат қой. Соны айтқан ана 1 теңге деген ол әйелдің төзімділігі деген. Әйел төзімділігін жоғалған кезде қалған 9 теңгесінде құнығаны деген. Міне. Қалған 9 теңгесінің ешқандай құны болмайды деген. Міне, осы ғылып барған әжелден бар. Міне, қазіргі жағдай соны саған ескертіп отырмын. Сендегі ең бір не? Сол 10-шы теңгенің төзімділік бар да. Бірақ енді ол жетіспейтін, қалған 9-ның қуаты әлсіз ол неге? Сен қазір енді асығып отырсың, анаған бару керек, мынаған бару керек, ананы істеу керек, мынаны істеу керек деп. Бірақ саған Алла тағала бақты беріп қойды да, ол қазір қазақ халқында, ол бүкіл Қазақстан бойынша бар аққуларды анам мен бәйшем салыстырғанның өзінде де, мына толық үннің қуатын жалып алуға мүмкіндік болған осы екеуіне беріп қойған. Бір, Қызылордада екі аққу бар. Енді ана Алматыда біреу шықты, тағы жалғаны батыр осы. Осында осындай шамал ғана енді 10-ші деп тұрды. Солар ғана беріп қойды. Мен бақ соларда тұрды. Егер де ана Құран мен меңгеретін болса, Алла тағала не істі ашады. Ол кезде енді сен қазір қаншама дүниеде қиындықтарың көрінеді бәрі, солардың бәрі өзінен жоғалып кетеді. Мен саған келдім. Сондықтан мына оны қазір селқос қылмау керек, қалайда мына қазір беріп тұрған Алланың бағын бағалап, ол бақты беріп тұр ма, ол бақ қазір сендерге қаяққа беріп тұр, оны аяққа беріп тұр. Енді Алла тағала саған енді сен өсіп өндің, бала шағаң бар, енді саған Алла тағала сол енді қазір кімнен айырмашылығың артық болып тұрған, сені енді Алла тағала саған бақты кеудеге беріп тұр. Кеудеге үн, ұждан ғой, жетімге жалғаның. Үн бар, аяғың таза, аяқтан келіп тұр. Оған қарағанда басқа аққулардың әлі бала туып, қан тазарып, оның несі аз, біреу жесі, біреу несі, көбісі аяғында тазарта алмай жатыр. Аяқ деген сол енді айналып келгенде мына немен байланысты. Біздің күнәміздің бәрі аяққа түседі. Міне. Жақсылық аяқтан қалады деп неге айтады? Қазақ досым бәрі бар, жақсылық аяқтан қалады деп сұрадым да. Анау неде атты жылқыны жаңбыр жауып тұрғанда шаптырмаған. Ана шайтан сөгезі ана бірден келіп ана аяқпен жалған алып тұяғынан от ұшқындай деген құранда тұр ғой тұяғынан от жасқан деп соны міне жылқы деген өзі сол мына енді тазартушы ғой адам өрісін де аяғымен атқа мінген кезде адам емделеді өйткені жылқының сол аяғы арқылы тұяқ арқылы бүйтіп неге мүйізге айналады бүкіл ана қарауат неғып тұрады ал енді адам қазір ақсап көп күннен көбейіп кетті кемпірлер әсіре осыны шалып бара келген мына етектегі өріс ол жерге жалғанбай тұр. Ол жерге жалғанбағаннан кейін жерге тартылу күші жоқ. Жерге өріс, бойдағы өріске келіп жабысады оны десе, тіл көз нелер, солар жерге қарай тартылмайды, төмен қарай. Ол төмен түсе керек, етекпен жерге жалғанып кетеді да, киімінің өзі өрісі бар ғой. Киімінің өрісі арқылы жерге ол тартылып, ол жоғалды ма? Жоғалса болды, бойды тазартып тұрады. Намазбен тазартып тұрасың, намаз оқып, ал іштегі нәрсе ол сырттан ақпарат келмегеннен кейін өзінен өзі жанады ауру деген. Міне адам өзін өзін емдеу деген намаз оқудың құдіретін осы масқа бүкіл әлем осы намаз оқу құдірет деп жатыр бірақ оның ана несін ұмытып қалғанда ар жағында ғылым намаз орындау ол киімде тұр ол мына исті жағуда тұр ол енді қазаққа беріп тұрмын қазір бір сауалдар бар біреулер сауал қойып тұр мен кеше неге перілік туралы 5-ші тақырыпты қойдым сонда тарихатшы біреу сауал қойыпты мен айттым 2-3 рет осындай сүріндім мен жаңылыстым десем ол 2-3 рет онан да көп па деп сауал қойды. Астарын сөз қой. Мен түсіне қойдым. Яғни ол ғана қазір тарихатшылар шариғатпен сөйлейді.
Яғни ол зина, осындай бір шариғатты бұзу, сондай күнәні айтып тұр, сондай күнә жасадым ба деп тұр да. Мен иә дедім де, бірақ оны оңтүсі басқа түсінемін. А біздің күнәміз ол өткен, онан өтіп кетті, өткен аруақ бізге ондай күнә жасатпайды. Біз қазір маңдай көз жалғанғаннан кейін бізде күнә мағрифаттық. Ол мына тарихатшылар да олар да білмейді. Ол қалай күнә болғанда сол қателік. Біз кішкентай ғана сөз дұрыс айтпағанда қателік жасаймыз. Мінекей сүріну деген сол. Біз қазір осы Алла тағаланың беріп жатқан жобасы керуен, мынаны жүргізу, не қылу, Құранға жалғану, осылардың бәрінде тұрған өзінің қағидасы бар, біз соған жалғанамыз. Міне сүріну деген сол. Мен солай сүріндім. Керуеннің қағидасын бұзып алдым. Арасында Құранға жалғанудың қағидасын бұзып алдым. Неге ол? Ол жұрттың бәрі қарасаң бәрі керемет осы жүр ғой деп жаңа сондай айнап атты, сосын хош деп мен енді құдаламаймын да, айта бермеймін. Көрдің бе, енді қазір мен сені осы Құранға жалғануды ана қайта-қайта тапсырып құдаламасам, ертең кейін бір шамал біріне оқын кезде, оны да айтамын, ах, мен тағы сүріндім. Бағдатқа соған ескертіп, мен тәрбиеленбедім. Менің қателігім сондай да, мен ол өзіме пайда болып жатқан жоқ. Мен өзім қасымдағыларыма пайда болады. Соны неге айтпадым екен деймін, міне менің сүрінгенім деп. Кәне осылай мен бәйшеден сүріндім, рұқсат беріп қойдым, дәл сенің қылығыңды қайталады да. Бала, туысқан, жүгіріп келеді, кейде айтамын, бармашы деймін да. Ан тойға шақырады да, Қызылордаға. Бармашы деймін, жоқ енді бармасам қалай болады дейді да. Сосын айтамын, енді ана қайындарың бәрі жеңгейді пышақтайды, пышақташы ба деп деймін да. Сөйтіп жүремін, қаяқтан, иә дейді да, өтірік айтады бірақ. Келген кезде иіскесем, бойында еріп жүреді да, иісін сезем. Анау білемін, ана қайындары пышақтайды, не қылады, өз жеңше дейді отырады, анау еріп келеді соңынан. Сосын айтамын, дереу әлмерек атаға бар еді, бұл болмайды деп. Иә дейді да, соны мақұл дейді да, кейінге шегеріледі. Неге? Анау боқып қалды, мынау боқып қалды, жұмыс көп та. Сөйтіп жүреді, қамшы дегенді дұғарды. Міне қателігім сол болды да. Құлаған сүйретіп қамшылауым керек еді, сөйтуім керек еді, соның бәрі не? Соның бәрі не болды? Осы ағайын тоғдан көлін жықпастықтан пайда болды да. Қазір қиын. Ағайын тоғдан бармасаң болмайды, барсаң бәрібір біреу құшақтайды, біреу басқа қылады, сенің өзіңнен бәрі қуат алады. Қазір сен сонан ең жұрттың қазір қарасымен келгенде сен батаңнан сен келген анау иісіңнен неңден сеземін ана бойыңдағы жалған сен ішіңді не ішіңе кіргізбейсің бірақ бойыңа айналасың керісінше бойың таза ұстайып мен қасымда жүргеннен кейін ордада жүргеннен кейін мына кісі кіргізіп алады ішіне кіргізіп алады ол неге ол ашуданып жаңағыдай төзімділік оның ішінде сіз әлсіз ана жұмыстағы нелерге бірден бірдеме десе ашуланып шыға береді да ашу не қылады ол ана бой жағып жібереді өріс жағып жібереді ол анандай жаман тесіледі сол кезде өзі тесілгенде ішке зу етіп кіріп кетеді ана бұрынғы тұрған орындар бар соларды сол тесіледі міне осындай өзіндей мұның бәрі қазір осы қазіргі мен айтып отырған қазақта бүкіл нелер сендерге қарап отыр да сендерге қараатқан мына қазір орданың бүкіл қазір үн не осы укашатамен түк тұрады осы ордада тұр ғой қазір осыған байланысты болады мен сендерге үміт атамын ана жақта жүргенде де еркін жүретінім кез келген сұрақты менің көңіліме келіп мынау жақпады ай осылай дұрыс алмады дегенде дереу әйтеуір сұрайтын адам бар ғой деп егер де сендер үзіліп қалатын болсаңдар ол кезде мен тағы да жалғыз қаламын да өйткені аналар ең тәрбиеленіп жатқан көз ашылып жатқандар олар сүрінбей тұрмайды сүрінеді кеше де сүріндірді сүріндіргені мен ана байқа өткенде ана фирузамен екеуіңді ұрыстым ғой деп жатқанда кілемді жуып ана не ай жаламайық болмайды ой мәсіміз су болып кетті дәл сол жағдай құдығында қайтадан қарасам киізді пісіріп жатыр далада жаламайық үстін кеш берді басым шайқан ой мынау болды аяқтан шешкен деп жалғанып кетті өзін бұзып алды ана аққуымыз сөйтсем құраны келіп түспей қалды жауып қалды да түзеліп қалды сонан кейін қарап отырсам біреу құранның шетіне қояды бір күн екі күн үндеген жоқпын мен қанған жоқпын енді россиядан келген соң не бар сосын барып сонда көрдім ба сосын барып есіме түсті неге десем оны неге мен соны не қылмасам тамақты мен сол аққудың қолынан ішіп жатырмын ғой көрдің ба маған да кіріп кеткен жауып тастаған да сосын барып есіме кіріпті неге сен қолың құранның үстіне қол қоймайсың десем маған болмайды дейді ох дедім да журналды қарап кетіп қалсам болды бітіп тұр да емі соңынан келіп тұр да амал жоқ сосын алдым қамшыны бітіре салдым қап дедім сонда ол етек кіргізген ана емге қосып жіберген ол ана жаулық тартпай келген етексіз келген дәрет ұстамаған жарайды россиядан келді қойсын деп мені кешірді ал енді келген бойдан сонда соны пир жетектеп келіп тұр да дам таптырмай оның несі мақсаты неге мен құлату керек қалай да жалғану керек сонан жаттым ауырып
Осында кеп. Бірден алып астанаға кеп қаштым, тыныш жерге бар жатайын. Мені еткен кім қамшылайды? Ешкім қамшылайды. Мен Алла Тағала өзі арақтар арқылы тазарды. Амал жоқ, шипа сұрап жаттым қайта-қайта. Зікірім жоқ. Өткен ана жерде ем жасалған жер, бәрі мені аңдайды, оның уатада түсті. Сені Құстаубай әулем, Құстаубай бақса, түнде қорған салып тұрған жай бар. Ол маған ескерту. Яғни бұл үйде сені аңдушы бар деп. Үйде неге қорған салады маған? Жатқан жерің, жатқан орныңды қорған салып тұр деді, шеңбер болып тұр. Түсіне қойдым. Яғни қанша деген келген адам иісің еді оған, емдеген жерге ана төсекке неге бәрін сіңеп бәрі. Оны біраз уақыт тазарту керек, біраз уақыт бұл демалдыру керек. Осы қағидалар. Енді осының бәрін үйрететінім көрдің бе қазір мына Алматыдағы бүлдірген мына бұрынғы шәкірттер, егер де солар келіп, солар осылай жалғанып, тәкәппарлық ана өзінің несін сендерге үйреткенде, сендер баяғыдан неғып кетер едіңдер да, тез жалғанып кетер едіңдер. А мен білмеймін ғой, олар көрдің бе, олар Құранға жалғанып тұрды, мен онша мән бермеген, әйтеуір өздерің өйтпейді, мен айтқаным істеп, тауып алдыңдар, Құранға жалғандыңдар да, енді онда да сон солардың несіне жалғандыңдар, көлеңкелеріменен. Енді сендер арқылы қазір осы қалған ақылдар жалғанып жатыр. Сондықтан бұл да үлкен бір нығмет, енді осыны тек қана әрі қарай, өткен әрі қарай жалғастыру үшін, көрдің бе, әуелі ана биіктен бастау керек. Сендер қазір төмендеп кетсеңдер, аналарды да бұзады кешеуілдейді. Қазір сендер ана жетінші нені меңгерсеңдер, жетінші үнді. Әке, мен екеуің ақ қалдыңдар ғой, екеуің қайта қайта бір біріңді не қылып, батаға не қылайық, мұны тексерейік, Құранға жалғанайық деп өйтіп ниет қылсаңдар, ол сендердің бір кереметтіктеріне өз Алла Тағала ниеттеріңе ғана береді да. Сондай ниет жоқ, ықылас жоқ болғаннан кейін сосын сол Алла Тағала Құран деп қой, сендер ақырет сұрасаңдар ақыретті беремін, дүниені сұрасаңдар дүниенің қызығын беремін деген, бірақ дүниені сұрағаннан дүниенің ақыретті сұрамаңдар деген. Яғни сен дүниенің қызығын сұрасаң, ақыреттің қызығын бермеймін деген. Бірақ ақырет сұрасаң да дүниенің қызығын бермеймін деп айтпаған. Көрдің бе, әуел айтқан. Ақырет сұрасаңдар ақырет беремін деген. Астарлы ғой. Дүниенің сұрасаңдар дүниені беремін. Бірақ ақыреттің қызығын бермеймін деген. Міне осылай ғой. Астарлап аят түсірген. Сондықтан осында ескерінде ақыреттің байлығы ең бірінші байлық. Сонан тарайды бәрі де. Қазір оған мен дәлел. Мен бәрі дүниені сұраған жоқым, дүниенің бәрін тиіп тастадым, маған керегі жоқ қазір деп, соның өзінде Алла Тағала маған өзім жалақымды беріп қойып отыр да, ол жалақым деп қазір. Осы Құранның құдіретін, хикметін қазір мен соны сезініп отырмын да. Яғни кеше қалқаманда жатырмын, аға сіздің YouTube-тен тауып алдым, сосын сөйтіп хабарласып тұрмын, мен не істейін деп Құраннан сұратып жүрсем, 40 рет ясинмен құрбандық түсіп тұр да. Енді оған мен Алматыға барып оған ясин сүресін оқыта алмаймын ғой. Енді демек тек Құдай ғана оны оқиды да ясин 40 ретті береді әруақтар арқылы. Сен онда құрбандық сал, мен дұға жасап сұрайын дедім. Дұрыс. Соны ол құрбандығын ата жолына салды. Сосын мен қатым Құран шығардым. Енді айтады, бүгін хабарласып тұр, аға дейді, кеше дейді, жақсы тоқтап қалды дейді өзінен дейді. Ана омырынан не қылды, енді дәрігерлерде не қылып отыр ғой, соны шипа түсті да енді айна. Енді бүгін шамал аздап алып отыр. Мен айттым сабыр сақта. Ана қан шығып жатыр, сол ішектен шыққан қандар оны рак па бірдеңе өзі іқ қылып отыр. Енді болды, шынымен дейді азайды дейді. Азайып қазір кішкентай ғана бар дейді. Оны сабыр сақта, ол осындай 3-4 күн демсеп, сонымен жазады. Маған қуанып қалдым деген. Сонда ол Құдайдың құдіреті ғой. Анау жасаған Құранменен Алматы мен Астана қашықтық жоқ та дем салып жатыр. Осы дем салып жатыр да бағыз. Арғы жерге қарасам, тағы кеше біз енді Айбола түсіріп жатқан кезде, біз енді бақ туралы осы не туралы айттық, уағыздар. Сөйтіп бәрін болып деген сөйтсек, біреу телефонмен не алды, Айбола камераны өшіріп те, бүйтіп ана жақтан телефон тыңдап жатыр еді. Сөйтсем ол түсін айтып жатыр екен. Дереу қайтадан камераны қосты да, аналарын қосады, сондай айтады. Мен ол Астанада тұрамын дейді, әкем қайтыс болды дейді. Әкем қайтыс болып қайта-қайта түсімен өледі дейді. Сосын дейді, не істедім мен барында қатым Құран шығарттым дейді, имамдарға дейді. Сонда дейді, кеше әкем түсіме кірді, көзі соқыр екен дейді, бір көзі. Бір көзі соң. Ана енді әйел адам қанша деген, еркек адам түсіне кірсе, біз мән бермейміз да. Әйел адам анаған мән беріп отыр, әкесін көрдің бе, әйел адамда бір махаббат деген еркек қараған дейді. Соған мен не істеймін, мен сізді осындай ізденген ғой. Сосын мен айттым, мен ол оңай, ол қандай жағдай. Дұрыс, сен ана қарқын бердің, бәрін жасадың, садақасын бердің. Отыра бер әкем.
Сонан енді оның бәрі босқа кеткен жоқ. Дұрыс аман қылдың, қатым шығарттың молдаға, имамға. Ол да босқа кеткен жоқ. Бірақ не бұл жерде? Мына хабаршы деген бар екі ортада. Ана хабаршылық имамды мүмкін жеті атасынан ажырап тұрған шығар. Сондықтан ол енді сенің берген садақаң бәрі Аллаға қабыл болады, ол ана деген дұғаң ұзақ уақыт жүреді. Ол әкең асықтырып жатқан. Енді оның жолы бар. Сен мына ата жолдың қорына өзің ана құрбандығыңды аудар, өзіңді жеті ата, жеті мыңнан үш жылқына, үш жетін аудар жиырма мың теңге. Сосын бізге аруақтарын тізім бер. Тізім берсең, сосын біз қатым құран шығарайық, сонан кейін көр. Не болатынын. Үш күннің ішінде саған хабар келеді. Үшінгі неге? Сосын бірақ ана дәлелің дұрыс болсын, құрамалың болсын, сөйтіп жатын деп. Білмеймін, сол бүгін әлі қабылдасқан соған қарағанда көбісіндегі не қиындық не? Ол ақшадан қиналмайды ол беретін. Басқаны кім айтты? Ана орамал етек дәрет деген кезде шошып кетеді. Көрдің ба? Сол үшін, сол орамал етек үшін ол әкесіне де құран оқытпауға бар. Сол орамал етек үшін қазір әйелдер махаббат жолы үліп кеткен. Осында келіп жүр бір жігіт. Сонда айтқан әйелінің әкесінен болып тұрады, қарғысы келіп тұр қарма тағдым. Сонда әйелінің орамал тартып етек салып мына қолына білезік тағсын, сонда ана балам деген ДСП дейді ғой ауру, соны жазылады десе, әйелін айтса, ол жоқ жасағысы келмейді. Неге? Ана әйел деген әйелдің мына бала үшін ол түрмеде жатсын, ол басқа болсын, әйелдің үшін бала үшін өзіңді ол ең махаббат деген сол ғой. Сонда әйелдердің қазір махаббат жоғалып кеткен соң сен балаң жазылады деп тұрған өзіне де сол үшін ана орамал етек деген онан жоғары тұр да анау жалаңбас жүру қарашы мінекей сонда қазақ әйелдерінен қазір махаббат жоғалып кеткен сол махаббатты қазір ел билеушілер бәрі отырып барлығына баруға бар тек қана бас киімді орамал етекті айтпа дейді да міне біздің елбасымыздан бастап осы неден бастап осының бәрі айналып келгенде махаббатын жоғалып кеткен енді бұған кінәлі кім бұған кінәлі мына осы сендерсіңдер кінәлі ата жолы бұның бәрін кілтін нығметін орамалдың хикметін аяқ киімнің хикметін сендерге берген да бірақ енді сендерге жұрттың бәрі таң қалып осындай болса екен үлгіні біз шығармайтынбыз ата жолында жоқ ондай мен кеше қызылордада айттым Бағдат деген аққуымыз бар ол мінез жағынан да барлық жағынан да үлгі болады қай қайсың адам бірақ оның бір ақ кемістігі бар оның бір ақ кемістігі сол ана туысқаншылдығы ата жолынан туысқандары биік тұр оның сол ана жүгіреді де жүреді тілі салақтап анау немере қызына кетіп барады анау кетіп барады тіптен ол ашыққа айтылды тіптен ол шырақтың өзіне ол қол тимей қалады дедім да анау аруақ күтіп тұр ау деген онда сол не ол оны айт он деген ақыретке деген ата ана деген махаббатының жоқтығынан да міне ата анаға деген бізде махаббат жоқ менде мынандай шешем қиналып жатты бірақ мынандай болып қалды сонда қайта қайта мен қасында отырып дем салып едім ақырында келіп анау келіп укол салып жүрген ауылдың ана медсестрасы келіп айтты анау деп тоқ берген депті шешеңді өлтірмей жатыр деп тұр ол өлу керек еді әне дем салып не қылып жатыр қиналып жатыр сонан деп сонан алып та есіктің алдында қарындасыменен былай тұрды ғой кірмейсің дейді жеңім неге кірмеймін мен ана шамалды болса жеңге дейіндедім ғой жоқ кірмейсің деп осылай тұрып қуандым күйдім сен сондай шешеңді өлтірмей сен азап беріп жатсың деді да ананы күйдім сосын айттым болды дедім мен кетемін дедім алла тағала маған рұқсат берді мен бүгін кетемін деп сонымен таңертең кетемін деп жатыр едім сағат төрттің кезінде бір апыр топыр үстіме жылқылар төніп та пыр пыр етіп кәдімгі күймемен үш ат келіп қойды да атып тұрмын енді ат келді деген аял келді деген сөз ғой атып тұрмын да сұрады не болды дедім үзіліп бара жатыр деді да сосын отыра қалдым да несін иманын үйрдім ясинменен қасымда отырып жеңге қолымызда отырып та кейіннен барып ана келініне кіріпті бір алты айдан кейін бес не тұр екен күмбез тұр екен алдында тастар тұр дейді соның алдында несін киініп алып отыр дейді кәдімгі әттең сендердің айтқандарыңды істемедім бекер істемеген екенмін деп бірақ кейіннен осының бәрі не сонда мен шешем далада қалды деп мен бардым қалай да алладан сұрадым менің махаббатым сол болды сосын кейіннен келіп шешем айтып кетті рахмет балам ақ сүтін дақтадың деп оны өлеңмен жаздым
енді қазір енді сенде досыңдай не жоқ та, бірінші осы аққу сұңқарларды айтып жүргенде, мына бізге Аллаһ Тағала соны беріп қойған мүмкін деп. Соны сен мына кімге де түсті Ирландыға да. Әкем дейді қолында шелекпен тастап тұрған, жүк қойған сол. Аруақ тағдырында. Біздің тағдырымызда мына жетіден бергі қан келіп маған келіп тірелді деп көрсеттің ғой. Енді сен құтқар мынаны деп. Бұл да әлі жетімсіз болып жүр. Бірақ бұның істеп отқаны осы қазір ең бірінші осы маған қолын соң көмек қылған осы сендерден кейінгі Ерлан келіп мына сайтпен. Әйтпесе ол да мен бір үлкен бір неме отырған. Ана бозылып қалады, неғып қалады, біреулер келіп не жасайды, алдайды, қайта-қайта ақша аудартады, қайта-қайта ақша саламын. Соның бәріне құтылдым да әйтеуір тып тыныш қазір екі жыл болды. Осы ата жолын сайт арқылы қазір халық не қылып енді оқып жатыр, өсіп жатыр. Бірақ біз соған енді сәйкес келіп қазір ақпарат қазір әлі ақпарат міне құдайға шүкір енді бірақ енді тоқтап тұрған жоқ. Енді жаңа айттым ғой мынау жан психология деген мынау ой осы зікірде мінекей ақпарат міне келіп жатыр. Соны тақырыпты алып беріп жатыр. Қазір енді сол 70-ге жетті, мен 63-м ба соны жарылап қойдым. Бұның бәрі сол алған Абай атамыздың 72 мінезі неған соның енді бүгінгі заманда жалғасы. Абай мен Шәкәрінің ортасынан шығып жатыр ол. Бір жағынан Абай атамыздың философиясы тұр 72 түрін жаған. Екінші жағынан бүкіл ана жан ғылымын дәлелдеген Шәкәрім атаның. Соның екі ортасынан қазір осындай ненің өлең шығып жатыр. Не қандай бүкіл қазір енді ол қатыгездік қаяқтан, іштарлық қайдан болады, кекшілдік қайдан болады, ұят, ар, бүкіл ненің бәрін еңбек еткеннен не болады, мына қол үшін, мен де өзім білмеппін, саусағың үшін қимылдады деп тұрсың да, саусағың, сонда сенің жаның өледі деп. Сонда жан деген өзі сондай еді, жан деген мұрның ұшына келді, саусағың ұшына келді деп айтылатын еді, саусақтың ұшынан, сол рас дегенде, сонда біз ана сонан бастала деген ғой, ана саусақтардың ұшынан бастала деген жанның көбеюі. Мұрның ұшы деген сол иіс сезуден бастады да. Дұрыс иіс сезілмесең, ана мұрның ұшы дұрыс жұмыс істемесе, онда ал енді мына шырағымыз бастайды.